Түркістанда баттандыру басты назарда. Осы мақсатта түрлі жобалар жүзеге асуда. Көне шахардың көркін ашу ісіне енді ақсақалдарда ат салысатын болады. Осы мақсатта Түркістан облыстық қоғамдық даму басқармасы мен облыстық ақсақалдар алқасының ұйымдастыруымен Түркістан қаласын абаттандыруға арналған жиын болып өтті. Аталмыш шараға жауапты салалық басқарма басшылары мен аудан қалалардың Түркістан қаласын абаттандыруға және белгіленген секторларға жауапты мамандары қатысты. Жиында алғаш болып сөз алған қоғамдық даму басқармасының басшысы Дамир Жүнісов, өңір басшысының Түркістан қаласын көгалдандыру туралы тапсырмасына сәйкес атқарылып жатқан шаруаларды баяндады. Созақ ауданын ары қарай шөл аумақтарда 5800 гектар жерге сексеуіл егіліп, оның ішінде 3300 гектарды көшет егілетін болса, 2,5 гектарға ұрығы себілді. Қазіргі кезде мына Түркістан қаласында 32 сектордың барысында өздеріңізге барша білесіздер, терек, қарағаш, шаған, арша, жиде, қайын секілді осы жердегі жергілікті ағаштарды еру, егу, әр жалпы секторге 10 мыңға жуық көшетті отырғызу межесі қойылып отыр. Абаттандыру ісі секторларға бөлінген. Әр секторда 10 мыңға жуық көшеттер отырғызылып, әр талдың түбіне су жеткізілуде. Кей секторларда тамшылатып суғару жүйесі жүргізілсе, кей секторлар қажетті суды Арыс Түркістан каналынан тартуда. Сонымен қатар көшелерде жарық шамдар, қоқыс жәшіктері мен тұрғындардың демалуына арналған орындықтар орнатылған. Апта сайын 32 сектор аумағында аудан ауылдардан келген азаматтардың қатысуымен сенбіліктер ұйымдастырылуда. Ал енді ол ағашты егу жақсы. Енді оны қуыраттау керек, ағаш көгеру керек. Егер көгермесе, еңбегіміз зая кетеді. Ал енді салыватқан құрылысқа ақша болмай қалса, оны тоқтатып қойуға болады 3-4 айға. Ақша болған кезде ары қарап жалғастыруға. Ал ағашты тоқтатып қойуға болмайды. Қазіргі таңда Түркістан жаңару мен жанданудың даңғыл жолына түскен. Түрк елдерінің рухани астанасы жасыл желекке айналдыру жұмыстары қарқынды жүзеге асуда. Әсіресе қала аумағында өңірдің климатына қолайлы түрлі ағаштар егіп, жергілікті тұрғындарға қолайлы өмір қалыптастыру жұмыстары жақсы жолға қойылған. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Абай Құралбаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.